Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы бұл адам, яғни философиядағы адам проблемасы. Осы дәріс барысында қарастыратын негізгі мәселелеріміз бұл жалпы философиядағы мынау адам болмысына қатысты көзқарастардың, адамның өмір сүру болмысына, өмір сүру мәселесіне, адамның басқа да құндылықтарына қатысты қалыптасқан көзқарастар. Олардың ерекшеліктері жалпы адамзат мәдениетінің әсіресе мынау философияның дамуында қалатын орны. Екінші мәселе, бұл негізгі мәселе жалпы мынау адам туралы ілім, философиялық антропология. Бұның қалыптасуының алғышарттары, ерекшеліктері. Енді адам бұл философияның негізгі проблемаларының бірі, себебі барлық философияның тарихына қарайтын болсақ, барлық қалыптасқан философиялық мәселелердің негізгі, яғни негізі осы адам мәселесіне, адамның болмысына қатысты, адамның өмір сүруіне қатысты, адамның еркіндігіне, адамның құндылықтарына қатысты мәселелермен тығыз байланысты. Енді адам мәселесі сонау ежелгі дәуірде, антика дәуірінде, грек философиясында жеке дербес проблема ретінде қарастырыла бастады. Бұл адам мәселесінің жеке дербес философиялық проблема ретінде қарастырылуына үлкен әсер еткен мынау грек философиясының классикалық кезеңіндегі ірі ойшылдардың ілімі. Атап айтсақ, мынау Сократтың философиясы, одан кейінгі Платонның, Аристотельдің философиясы және басқа да антикалық философияның римдік дәуірдегі өмір сүрген ойшылдардың ілімдері, бұлардың барлығы жалпы адам туралы философиялық тұжырымдамалардың қалыптасуына, әрмен қарай дамуына үлкен әсер етті. Енді адам туралы мәселе жалпы адамның болмысына қатысты, өмір сүруіне қатысты мәселе, бұл әр халықтың философиясында бар. Шығыс философиясында, яғни көне шығыс мәдениетінде, Конфуцийдің ілімінде, Дао ілімінде, сонымен қатар буддизм ілімінде осы адамның жалпы құндылықтарына байланысты, адамның болмысына байланысты, адамның кісілік мәдениетіне байланысты философиялық тұжырымдамалар қалыптасқан. Ал енді қазақ мәдениетіне келетін болсақ, жалпы мынау әсіресе кешегі мынау 9-13 ғасырлардағы өмір сүрген түркі ойшылдарының, Әл-Фарабидің, Қожа Ахмет Яссауидің, Жүсіп Баласағұнның, Ахмет Үйгінекейдің шығармаларында барлық жалпы мәселелер, көзқарастар, бұлар негізінен адамның өмір сүруі, адамның тұлғалық қалыптасуы, адамның сенімі, адамның бостандығына қатысты, яғни бағытталған. Осы себептен адам проблемасы сонау көне дәуірден бері қалыптасқан философияның іргелі проблемалардың бірі, немесе соның түйіні деп айтуымызға болады. Себебі болмыс, таным, мынау құндылық, даму мәселелері осы адам болмысына келіп тіреледі. Яғни бұлардың барлығы адам болмысының негізінде қалыптасып және соған бағытталып отырады. Осы себептен адам туралы көзқарастардың, яғни адам болмысына қатысты тұжырымдамалардың қалыптасуын, ерекшеліктерін зерделеуде оның бастауын шығыс мәдениетіндегі ойшылдардың және антикалық мәдениеттегі грек философтарының, орта ғасырлардағы түркі ойшылдарының шығармаларын негізге аламыз. Жалпы біз жаңа айтып өткендей, адам болмысына қатысты мәселелер әр ғасырда бұл кеңінен талқыланып зерттеліп отырды. Мәселен, әр ғасырда, яғни көне дәуірде, орта ғасырда, қайта өрлеу дәуірінде, жаңа дәуірде, соңғы ғасырларда, қазіргі уақытта адам мәселесі, яғни адам философиялық антропологияның мәселелері, адам туралы көзқарастар, бұлар негізінен сол әрбір ғасырдың өзінің проблемаларын, ерекшеліктерін, әсіресе адам болмысына қатысты проблемаларды айқындап отырады. Осы себептен философиядағы адам проблемасының негізгі қалыптасу ерекшеліктері, бұлар негізінен адамның тек қана сыртқы мәніне ғана емес, адам болмысының ішкі мәніне негізделіп, соның негізінде қалыптасып отқандығын біз ескеруіміз қажет. Атап айтсақ, адамның санасы, адамның танымы, адамның жаны, яғни адамның
жаңағы кісілік қасиеттері, адамның тұлғалық қалыптасуы, адамның білімі, адамның ойлауы, жалпы басқа да осы адам болмысының негізінде жатқан қасиеттер, құндылықтар, бұлар осы философиялық антропологияның немесе адам туралы көзқарастардың ерекшеліктерін айқындайды. Біз жаңа айтып өткендей, әрбір ғасырдың шеңберінде осы адамға қатысты, әсіресе адамның өмір сүруіне қатысты, адамзаттың болашағына қатысты мәселелер осы адам бойындағы, яғни адам болмысының негізіндегі рухани қасиеттердің зерттелуіне, кеңінен талдануына үлкен әсер етті, яғни соны қажет етті. Осы себептен осы, яғни бүкіл әлемнің, өркениеттің негізі орталығы бұл адамның болмысы болғандықтан міндетті түрде, яғни осы дамуға қатысты бірінші, ең бірінші кезектегі мәселе осы адам болмысын зерттеу болып табылды. Осы себептен сонау Сократтың философиясынан бастап, әрбір ғасырдың шеңберінде осы проблемалар қарастырылды. Мысалы, антика философиясында адамның жаны, адамның, яғни адамгершілігі, адамның білімі негізгі проблема болды. Осы бағытта, яғни қоғамға қатысты мәселелер түсіндірілді. Яғни адамның саяси қызметі де, саяси мәдениеті де үлкен философиялық, яғни негізгі философияның проблемаларының бірі болды. Мәселен, осыған қатысты Аристотель адам бұл саяси жануар деп баға берген, яғни адам болмысына қатысты. Енді орта ғасырларда, мысалы, ислам өркениетінің ойшылдары, әл-Фарабилер, бұлар жалпы адамның ақыл парасатына өте көңіл бөлген. Барлық қоғамның дамуы осы ақыл парасатқа келіп тірелетіндігін, яғни негізге алған. Енді орта ғасырлық еуропалық философияда бұл негізінен адамның сенімі, сеніміне өте көңіл бөлінді. Яғни сенімнің табиғаты, сенімнің негізгі мәні, сенімнің рухы, осылардың барлығы философияда негізгі зерттелген көңіл бөлінген мәселе болды. Орта ғасырлық еуропалық философиядағы адам мәселесіне қатысты қалыптасқан көзқарастардың негізіне келетін болсақ, яғни барлық қасиеттердің, яғни барлық танымдық мүмкіндіктердің негізгі шешуші феномені бұл сенім. Яғни осы сенімнің табиғатын, сенімнің тұлғалық қызметін зерделеу негізде болды. Бірақ бұл да әрине толықтай адам проблемасын, яғни толықтай анықтап берген жоқ, шешіп берген жоқ. Қайта өрлеу дәуірінде адам болмысына, адам тұлғасына жаңаша деңгейден қарау мәселесі жолға қойылды. Осы бағытта адамға берілген анықтама, яғни қайта өрлеу дәуірінде еуропалық философиядағы адамға берілген анықтама, бұл адам жасампаз суреткер деген, яғни теңеу болды. Адам болмысының негізгі өлшемі оның шығармашылық қасиетімен, еркіндігімен ұштастырылды. Енді жаңа дәуірде ол жалпы мынау адамның танымы, адамның тәжірибесі, адамның барлық мүмкіндігі, әсіресе мынау ойлау мәдениеті, ойлаудың табиғаты бұл үлкен мәселеге айналды. Осы бағытта арнайы философияда осы адамның танымының табиғатына қатысты көзқарастар, бағыттар қалыптаса бастады. Осы бағытта жалпы мынау адамның болашағына, адамның еркіндігіне, адамның шығармашылық мүмкіндіктеріне қатысты үлкен үлес қосқан ойшылдар бұлар: Рене Декарт, француз ойшылдары, әсіресе Ламетрейді айтуға болады. Мәселен, Ламетрейдің «Адам машина» деген арнайы еңбегі бар. Сонымен қатар классикалық неміс философиясының ірі өкілдері Иммануил Канттың, Гегельдің және Фейербахтың ілімдерін айтуымызға болады. Ең алғаш рет осы антропология ұғымын енгізген осы Иммануил Кант болды. Осы бағытта оның жазған арнайы еңбегі бар. Осы жалпы классикалық неміс философиясында адамның танымы, адамның рухы, адамның ойлауы, жалпы адамның биологиялық табиғаты ерекше зерттеле бастады. Осы бағытта біздер осы классикалық неміс философиясында қалыптасқан көзқарастарды, тұжырымдамаларды философиялық антропологияның қалыптасуына үлкен үлес деп айтуымызға болады. Яғни үлкен үлес қосты деп айтуымызға болады. Енді қазақ философиясында да адам мәселесі бұл негізгі мәселелердің бірі болды. Себебі жалпы қазақ философиясының негізгі проблемасы осы тәуелсіздікке, мынау ұлттың бірегейлігін, ұлттық болмыстың рухани тереңдігін сақтауға негізделді.
Осы бағытта ең басты проблема бұл адам проблемасы. Осы себеппен қазақ мәдениетінде адамның тәрбиесі, адамның яғни өзіндік санасы, адамның тарихи санасы, ұлттық сана, басқа да адамның тұлғалық қалыптасуын қамтамасыз ететін құндылықтар қалыптасып отырды. Осы адам философиясының, яғни адам проблемасының, адамның тұлғалық болмысына қатысты тұжырымдамалардың қалыптасуына үлкен әсер еткен мысалы билердің жыраулардың даналығын айтуымызға болады. Және Абай, Шәкәрім сынды ірі ойшылдардың ілімдерін, еңбектерін айтуымызға болады. Абайдың жалпы философиясында адамның естілігіне, адамның жалпы мынау мінезіне, табиғатына қатысты терең философиялық идеялар айтылған. Осы себептен жалпы қазақ философиясында адам болмысына қатысты негізгі мәселелердің түйіні бұл негізінен ақыл, білім, адамгершілік, тәрбие, мінез, рух болып табылады. Енді осылайша әрине әрбір ғасырдың шеңберінде сол уақыттың, аймақтың жағдайларына байланысты адам проблемасы әр қырынан көрініс тапты, оны шешуге бағытталған бірнеше тұжырымдамалар қалыптасты. Бұның барлығы жалпы адамзат тарихында философиялық идеялардың, философиялық ілімдердің қалыптасуына және жаңа деңгейіне көтерілуіне әсер етті. Енді барлығымызға белгілі, мына 19-20 ғасырларда адамзат әлемінде үлкен өзгерістер орын ала бастады. Бұның барлығы ғылымның, техниканың дамуымен, пайда болуымен тығыз байланысты. Осындай жағдайда мына Еуропаның ғалымдары әрине осы 21-ші ғасырдағы, 20-ші ғасырдағы адамзат болашағына философиялық тұрғыда қарай бастады. Осындай уақыт жағдайында, яғни мынау философия тарихында қалыптасқан білімдердің жүйесі, мынау жаңа уақыт жағдайындағы адамзат қоғамының даму ерекшеліктері адам туралы жаңа ілімді қажет етті. Осы бағытта философиялық антропология қалыптасты. Философиялық антропология бұл адам туралы ілім. Яғни антропологияның бірнеше түрі бар. Мысалы, басқа ғылымдарда да антропология мәселесі бар. Мысалы, тарихты айтуға болады, медицинаны айтуға болады. Ал философиялық антропологияның ерекшеліктері бұл негізінен адамның адам болмысының рухани мәні, негізі адамның әрекетіне, адамның әлемдегі жағдайына, болмысына қатысты мәселелер болып табылады. Енді философиялық антропологияның қалыптасуына үлкен еңбек сіңірген ғалымдар, бұлар негізінен Еуропаның ғалымдары, француздың, немістің ғалымдары, 20-ші ғасырда ірі үлкен, яғни еңбектер жарық көре бастады. Енді мына жерде біз бір нәрсені ескеруіміз керек. Философиялық антропологияның қалыптасуына тікелей әсер еткен, бұлар негізінен бірінші сол кездегі феноменология ілімі, өмір философиясы, жаңағы басқа да осы өмір философиясының, экзистенциализм философиясының, феноменологиялық бағыттың философиядағы ірі өкілдері осы философиялық антропологияның дербес ілім ретінде қалыптасуына әсер етті. Әрине, біз жаңа айтып өткендей, философия тарихындағы адам проблемасына қатысты көзқарастар бұл басқа. Бұл әрине философиялық антропологияның қалыптасуына әсер етті, бірақ бұны біз тікелей философиялық антропология деп айта алмаймыз. Ал философиялық антропология нақты қазіргі уақыт жағдайындағы адамның әлемдегі өмір сүруіне, яғни адамның болмысына, адам болмысының негізіндегі рухани қасиеттерге, олардың табиғатына жеке дербес көңіл бөледі. Философиялық антропологияның қалыптасуына тікелей әсер еткен бұл немістің ғалымы Макс Шеллер, оның негізгі іргелі еңбегі бар «Адамның мәні антропологияның жаңа тәжірибелері» деп аталады. Сонымен қатар француздың ғалымы Тьер де Шарденнің еңбектері бар. Соның ішінде мынау «Адам феномен» деген еңбегін айтуымызға болады. Жалпы мынау Мартин Хайдегердің де еңбегін айтуымызға болады, осы философиялық антропологияның дамуына тікелей әсер еткен. Біздер философиялық антропологияны сол 20-ші ғасырдағы мынау адамның өміріне, адам болмысына қатысты философиялық ілімдердің бір биік шыңы, соның бір негізінде тұрған ілім деп айтуымызға болады. Енді философиялық антропологияның негізгі көңіл бөлген мәселесі бұл адамның сезімдік қасиеттері.
адамның рухы, яғни адамның сезімдік қасиеттері мен адамның рухының арасындағы жағдайлар. Енді мынадай мәселе орын алды. Жаңа ғасырда адам тек қана бұл жаңағы философия тарихында қалыптасқан бір жақты көзқарастар бұлар адам проблемасын шешуге жеткіліксіз, сондықтан да арнайы ілім қажет. Ендігі жағдайда адам, яғни бұл барлық қоғамдық сана формаларын иеленген, меңгерген субъект болып табылады. Сол себептен адам проблемасы бұл жеке дара проблема болды. Осы себептен философиялық антропология қалыптасты. Енді философиялық антропология бүгінгі уақытта да әрмен қарай жалғасын тауып отыр. Қазір осы философиялық антропология ілімі жеке дербес ғылым ретінде бұл барлық елдердің жалпы қоғамында дамып жатыр. Себебі қазіргі уақыт жағдайында да, болашақ уақыт жағдайында да осы философиялық антропология мәселелері бұлар туындау үстінде. Себебі қазіргі әлемдегі жағдайды қарайтын болсақ, ғылымның даму ерекшеліктерін қарайтын болсақ, адамзат қоғамының даму ерекшеліктерін қарайтын болсақ, бұл әрбір уақыт жағдайында, яғни адамның танымына, болмысына қатысты мәселелерді зерттеуді қажет етеді. Құрметті студенттер, бұл жалпы философиялық антропология іргелі ілім, сонымен қатар бұл өте күрделі ілім. Себебі ең күрделі мәселелердің бірі бұл адамның рухани болмысы болып табылады. Осы себептен адамның танымдық қасиеттері әлі зерттелу үстінде, яғни осы философиялық антропология адамның болмысының, адамның тұлғасының, адамның рухани қасиеттерінің негізінде осы қоғамдағы адам болмысының шеңберінде өмір сүріп жатқан барлық проблемаларды зерттеуге негізделетіндігін ерекше атап өткім келеді.